Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақ тілі пәні 2-ші сынып. Сабақтың тақырыбы дара және күрделі етістік. Оқу мақсаты: дара және күрделі етістіктерді ажырата білу. Сауатты, көркем жазу, сөз жұмбақ шешу. Балалар, етістік туралы не білеміз? Есімізге түсірейік. Етістік заттың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөз табын етістік дейміз. Етістіктің сұрақтары: не істеді, не қылды, қайтты. Ай мектеп. Дана, саған не болған? Неге көңілсізсің? Күз келді. Енді күн суытады, жаңбыр жауады. Мен енді жаздағыдай далада ойнай алмайтын болдым. Сол да сөз бе екен? Күз нағыз еңбектің уақыты. Қуанышты кез емес пе? Сен күздің әуенін естігің келе ме? Қандай әуен? Шынымен ештеңе естімей тұрсың ба? Жоқ, ештеңе де. Естіп тұрмын. Бұл күздің әуен емес. Біздің ауладағы дыбыстар ғой. Қане, не естіп тұрсың? Сауысқан шықылықтап жүр. Иә, сауысқан шықылықтайды. Анау жақта торғайлар шырылдап тұр. Иә, торғайлар шырылдайды. Жеңіл көліктер кетіп бара жатыр. Солардың дауыстары естіледі. Сыпырғының дауысы естіледі. Анау ағай көшені сыпырып жүр екен. Дорбадан алма түсіп қалды. Алма кетті домалап, көше бойын жағалап. Кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Енді күзгі әуенді естідің бе? Иә, естіп тұрмын. Сен жаңа ауладағы әрекетті баяндағанда етістіктерді қолдандың. Иә, мен етістікті білем. Олар қимыл, іс-әрекетті білдіретін сөздер. Етістікке не істеді, не қылды, қайтты деген сұрақтар қойылады. Иә, дұрыс айтасың. Дана, есіңде болсын. Шықылықтайды, кетті, сыпырады деген сияқты бір сөзден тұратын етістіктерді дара етістік, шықылықтап жүр, кетіп бара жатыр, сыпырып жүр деген сияқты екі немесе одан да көп сөзден құралған етістіктерді күрделі етістік деп атайды. Вики, Балалар, кітабымыздың 81-ші бетін ашайық, 31-ші жаттығуға назар аударайық. Торғай мен бұтақ. Бір топ торғай ұшып келіп, ағаштың басына қонды. Бұтақ басына бір торғайдан қонып еді, бір торғайға бұтақ жетпей қалды. Сонан соң бір бұтаққа екі торғайдан қонып еді, бір бұтақ артық қалды. Бұтақ нешеу, торғай нешеу? Кәне балалар, ойланып көрейік. 3 бұтақ, 4 торғай. Жарайсыңдар балалар. Тақырыбы бойынша мәтіннің мазмұнын болжап айтады. Мәтіндегі сұрақтарға жауап жазады. Мәтіннен етістіктерді тауып, түрін ажыратып береді. Балалар, қазір орнымызда отырып, торғай мен бұтақ мәтінін көшіріп жазамыз. Және де етістіктерді табамыз. Кәне барлығымыз бірге отырып етістіктерді тауып көрейікші. Ұшып келді, қонды, қонып еді, жетпей қалды, артық қалды. Дұрыс айтасыңдар балалар, жарайсыңдар. Балалар, енді оқулығымыздағы 32-ші жаттығуға назар аударайық. Көп нүктенің орнына тиісті зат есімдерді қойып, етістіктерді күрделі етістікке айналдырып жаз. Құйды,
көмектесті, екті, ұстады. Кәне, барлығымыз бірге отырып, етістіктерге айналдырып жазайық. Сүт құйып отыр. Жарайсыңдар. Ағам көмектесіп жүр. Гүл егіп жатыр. Балық ұстап алды. Жарайсыңдар балалар. Күрделі етістікке айналдырып алсақ, дәптерімізге әдемелеп, сауатты, көркем жазып алайық. Балалар, енді 34-ші жаттығуды қарайық. Берілген етістіктерді үлгі бойынша жазып, олардың антоним екенін дәлелде. Үлгі: байлады, шешті. Ары қарай: шашты, жинады. Жарайсыңдар. Жапты, ашты. Үзді, жалғады. Жарайсыңдар балалар. Сендер дұрыс таптыңдар. Енді дәптерімізге жазып алайық. 35-ші жаттығуда бізге сөз жұмбақ беріліпті. Ендеше қазір барлығымыз бірге отырып, сөз жұмбақты шешіп көрейік. Таудан ағып жатқан табиғи су. Ол не балалар? Дұрыс айтасыңдар. Бұлақ. Қарға тұқымдас ала қанатты құс. Жарайсыңдар балалар, дұрыс айтасыңдар. Сауысқан. Сан. 4 әріптен тұратын қандай сан бар? 4. Жарайсыңдар. Аң патшасы арыстан. Уақытты білдіретін зат не деп аталады? Сағат. Жарайсыңдар балалар. Енді балалар, сөз жұмбақты шешіп болсақ, шешуіндегі аң туралы қысқаша мәлімет бер. Қандай аң шықты? Дұрыс айтасыңдар. Барыс. Ендеше балалар, қазір өзіміз отырып, барыс туралы мәліметтер жинайық. Үйге тапсырма. 82-ші беттегі 33-ші жаттығуды орындау. Жұмбақтың жауабын табады. Жұмбақты түсініп оқиды. Шешу болатын сөзге өзі жұмбақ құрастырып көреді. Балалар, кері байланыс. Бүгін сабақта барлық тапсырмалар саған оңай болса, жасыл, қиындықтар туған болса сары, қатты қиналсаң қызыл түсті жапырақтары бар ағаштың суретін дәптеріңе сал.